Қайырлы күн, басты ақпаратқа арнайы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, сурда аудармашы Самал Жантемір. Елбасы бүгін Павлодар облысына жұмыс сапармен барды. Президент алюминий өңдейтін Гессен Хаус серіктестігінде болып, кәсіпорынның жұмысымен танысты. Өндіріс орны былтыр ашылған. Оның жалпы құны шамамен 5 миллиард теңге. Қазір жобаның бірінші кезеңі іске асты. Биыл 6 айдың ішінде 381 миллион теңгенің өнімін шығарды. Жалпы жоба 2 кезеңді қамтиды. Кәсіпорын келер жылы толық қуатына шыққан кезде жылына 36 мың тонна алюминий өндіруге мүмкіндік бар. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев осы шығарылған алюминийден автокөлік дискілерін жасайтын зауытты да аралап көрді. Бұл өндіріс ошағы былтыр елбасының қатысуымен өткен дәстүрлі телекөпірде іске қосылды. Бүгінде 100 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Онда биыл бірінші жарты жылдықта 50 мың дана көлік дискісі шығарылды. Ал жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 13 есеге арта түспек. Бұдан бөлек президент Қазэнерго кабель мекемесіне де барды. 1993 жылы іргесі қаланған кәсіпорында былтыр 16 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Биылғы 5 айда бұл көрсеткіш 5 миллиард теңгеге жетіп отыр. Өндіріс ошағы өнімдерін Ресей, Израиль, Беларусь елдеріне экспорттайды. Мемлекет басшысы Павлодар мұнай химия зауытына да табан тіреді. Бұл кәсіпорын таяуда жаңғыртудан өтті. Ол үшін 180 миллиард теңге инвестиция тартылды. Нәтижесінде қуаттылығы артып, қазір жылына 5 миллион тоннадан аса мұнай өңдейтін болды. Күрделі жөндеуден кейін өнімнің сапасы да жақсарды. К4 стандартына сәйкес жанармай мен К5 дизель отынын шығаруды қолға алды. Өніммен ішкі нарықты қамтамасыз етіп қана қоймай, Ресей, Өзбекстан, АқШ, Қытай сынды елдерге де жөнелтіліп жатыр. Онда 2 мыңға жуық адам жұмыс істейді. Қызметкерлердің орташа жалақысы шамамен 300 мың теңге. Бастысы, өндіріс орны еңбек өнімділігін арттыратын заманауи технологиямен жабдықталған. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы кітапханадағы да барды. Онда мемлекет басшысы білім беру мен денсаулық сақтау саласын цифрландыру шарасы қалай іске асып жатқанымен танысты. Тақырыптық экспозицияларды да аралап көріп, облыстың киелі жерлерінің картасын қарады. Оған облыстағы 41 киелі орын кірген. Павлодар облысының экономикалық өсімі 3,6%-ға жетті. Өңірдің жалпы ішкі өнімі биыл алғаш рет 2 триллион теңгеден асты. Бүгін елбасы аймаққа жұмыс сапары кезінде облыстың әлеуметтік экономикалық даму қарқынын жоғары бағалады. Өнеркәсіп пен энергетика, транспорт пен тұрғын үй құрылысы дамып келе жатқанын да айтты. Мәселен, биыл жарты жылдықта аумағы 80 мың шаршы метрден асатын тұрғын үй пайдалануға берілген. Өңір басшысы жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 300 мың шаршы метрге жетеді деп сендірді. Осы аймақтың өсіп өнімі өркендеуі елімізде қабылданып жатқан бағдарламалардың орындауы мәселесі мені ойландырады. Біздің мақсатымыз өте биік, өздеріңіз білесіздер. 2050 жылға дейін өркендеп өскен ең алдыңғы қатарлы 30 елдің арасына ену. Ол үшін өте көп жұмыс жасауымыз керек. Неше түрлі біз жаңа бағдарламаларды қабылдап атымыз. Жаңғыру бағдарламасын қабылдадық, өзіңіз білесіздер. Оның алдында 4-ші өнеркәсіп революциясы, ол ғылым менен техниканың жоғарғы дәрежесінде болуы мәселесі. Рухани жаңғыру болып, кейінгі 5 бастаман бар әлеуметтік. Енді мінекей цифрлық Қазақстан. Ұлтымыз бәсекеге қабілетті болу үшін осы жағдайларда ғылым менен техниканың, жастарды тәрбиелеу мәселесін, мамандар дайындау мәселесін жоғарғы дәрежеде ұстауымыз керек. Цифрлық Қазақстанның ішіндегі Павлодарды ең бір үлгілі өңір ретінде біз қабылдап отырмыз. Дегенмен өңірде ауызсу мәселесі өткір тұр. Бүгінде бұндағы 370 елді мекеннің 76% тіршілік нәрімен қамтамасыз етілмеген. Елбасы осы түйткілге мән беріп жұмысты ширатуды тапсырды. Ал өңір басшысы Баянауыл өңірін сумен қамту үшін қазір құбыр тартылып жатқанын айтты. Ол үшін республикалық бюджеттен 21 миллиард теңге бөлінген. Болат Бақауов 2021 жылға дейін суға қол жеткізе алмай отырған ауылдардың саны 6%-ға азаяды деп отыр. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаев халықтың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасау басты міндет екенін әкімнің қаперіне салды. Ертіс өзенінің жанында бос жатқан суармалы жерлердің егістік алқаптарын көбейту керектігіне де мән берді. По Павлодарской области проходит самая большая река Казахстана – Иртыш. И еще я помню те времена, когда подготовлено было для орошения примерно 145 тысяч гектаров земли.
Сейчас у вас орошается 47 тысяч гектаров. Потому что это очень важно. Потом я вижу, вот вы орошаете таким поливным способом. Во всем мире вода экономится. Есть капельное орошение для свеклы тоже, для остальных. Ну, у вас приволье воды здесь, может быть, можно, но надо приучать людей к экономному использованию воды тоже. Сонымен қатар елбасы ел экономикасын жаңғырту ісіне жеке инвестиция тарту керектігіне мән берді. Бұл ретте Қазақ инвест компаниясына көңілі толмайтынын айта келе, елге инвесторларды тартуда бірінші кезекте жоғарғы технологиямен қамтамасыз ету мәселесіне көңіл бөлу керек деді. Әрі қайта өңдеу саласына басымдық берілуі тиіс. У нас есть Қазақ инвест компания, да, Асқар Ұзақбаевич? Я пока что не дошел до его работы, но пока что я не могу сказать, что я доволен работой этого комитета. Он должен работать над тем, чтобы приводить в области инвестиции. Везде, если вы наблюдаете, когда я бываю за границей, я встречаюсь с капитанами бизнеса. Например, в Вашингтоне, когда я в этом году в январе был, сидело 50 человек, стоимость которых была несколько триллионов долларов. И все они хотели работать в Казахстане. Они знали кое-что. Знали, где они хотят работать. Мы разговариваем, они приходят, уходят ни с чем. Я хороший казах-фильм создал. Один бизнесмен приехал из Америки. На шлагбауме сидит родственник директора. Кымсыңсыңы? Это темный человек такой, для него неизвестный приехал. Ну, афроамериканец такой. Говорит, не пустим мы вас сюда. А он приехал по приглашению, чтобы вложить инвестиции. Точно так получается, как в комедии у нас. Так не должно быть. Смарт-сити жобасы еліміздің барлық өңірлерін қамтып отыр. Бұл туралы бүгін ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев үкімет отырысында мәлімдеді. Оның айтуынша, әр облыста цифрландыру кеңселері құрылды. Қазіргі таңда цифрландыру үдерісі бүкіл қоғамға әсер етіп, ел дамуына сүбелі үлес қосып отыр. Білім беру, медицина, мемлекеттік қызмет көрсетулер. Қазір электронды технология барлық саланы қамтиды. 2017 жылы бастау алған смарт-сити жобасы да оған тікелей әсерін тигізді. Қазір әр өңірде цифрландыру кеңсесі бар. Ондағы жұмысты үйлестіретін орталық штабтарда құрылды. Нәтиже жоқ емес. Ақылды қала жобаларының іске асырылуы бойынша бірнеше мысал келтіре кетейін. Павлодар облысының білім беру саласындағы онлайн журналмен күнделіктерді іске қосу арқылы оқушылардың оқы үлгерімі 3%-ке өсті. Шығыс Қазақстан облысында аудан орталықтарынан тыс орналасқан 67 дәрігерлік амбулаторияларды және фельдшерлік акушерлік орындарды интернет желісіне қосудың арқасында халыққа мемлекеттік қызмет көрсетудің үлесі 93%-ке артқан. Смарт технологияларды енгізу арқасында кез келген қызмет көрсету уақыты қысқарады. Сондай қоған кететін шығын мен ресурс көлемін азайту мүмкін болып отыр. Мәселен, Батыс Қазақстанда жедел жәрдем қызметкерлері бұрынғыдан әлдеқайда тез келеді. Ал Астанада электр энергиясының шығындары 60%-ға азайды. Бірақ ақпарат және коммуникациялар министрлігі бұнымен тоқтап қалмайды. Әлемдік тәжірибеге сәйкес келесі кезеңдерден күтілетін әсерлер. Қоқыстарды жою шығындарын 25%-ке дейін азайту, ресурстарды 15%-ке дейін үнемдеу және адам шығымын 40%-ке дейін төмендету күтіліп отыр. Жаңа технологиялар жергілікті атқарушы органдар мен халық арасында байланыс орнатуға да септігін тигізді. Мәселен, сала мамандары бұл мақсатта жаңадан 20 мобильді қосымша ойлап тапты. Ведомство басшысының айтуынша, цифрландыру үдерісінің дамуы отандық кәсіпкерлер арасындағы бәсекелестікті де арттырды. Бағдарлама жүзеге асқаннан бері олар 22 түрлі медициналық ақпараттық жүйені қолданысқа енгізді. Дариға Ташенова, Ғани Алшынбаев, хабар 24, Астанадан.
Барлық ел тұрғындарының соның ішінде Қазақстанда тұратын шетелдік азаматтар мен оралмандардың мемлекет тарапынан көрсетілетін кепілдендірілген медициналық қызмет түрін алуға құқы бар. Ал оған кірмейтін басқа да денсаулық сақтау саласына қатысты көмекті міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға қатысу арқылы алады. Сонымен қатар жұртшылық өз еркіне қарай ақылы қызмет түрінде пайдалана алады. Бұл туралы сала министрі Елжан Біртанов жаңа жүйеге көшуге дайындық барысына арналған баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Оның айтуынша, елбасы тапсырмасына сәйкес денсаулық сақтау министрлігі міндетті әлеуметтік сақтандыру талаптарын тағы бір мәрте қарап шыққан. Если человек, он будет иметь возможность получать бесплатный диагностику. Может ли так получиться, что... Наша задача главное, чтобы... Біздің міндетіміз әлеуметтік теңдік пен кепілдікті сақтау. Сондықтан мемлекет тарапынан кепілдендірілген жаңа модель азаматтардың барлығына базалық медициналық қызмет түрін көрсетеді. Бұл жерде тұрғындардың сақтандыру бойынша тіркелгені не тіркелмегені маңызды емес. Бәрі де алғашқы медициналық санитарлық көмекті тегін ала алады. Яғни кепілдендірілген көлем негізінде барлық қазақстандықтар өзінің учаскелік дәрігерін таңдап, тұрғылықты мекенжайы бойынша денсаулығын тегін тексертуге құқылы болады. Елімізде жұмыссыздық деңгейі 4,8%-ға төмендеді. Бұл туралы статистика комитеті хабарлады. Биылғы жылдың 1-90-ында 434 мың қазақстандық жұмыссыз ретінде тіркелуде болған. 2017 жылдың осы уақытында 440 мың адам жұмыссыз саналды. Ал халықтың орташа жан басына шаққандағы номиналды ақшалай табысы өткен жылмен салыстырғанда 5,121%-ға жоғарылаған. Жұмысшылардың орташа жалақысы 163 604 теңге. Ол өмірді сұлулықты ерекше жақсы көрді. Өнерді өмірім деп білді. Бүгін Қазақстан Республикасы халық әртісі Зәмзагүл Шарипованы қазақ елі көрермендері мен жақындары сахнада жарты ғасыр бірге еңбек еткен үзеңгілес достары ақтық сапарға шығарып салды. Қазақ өнерінде өшпес із қалдырған актриса халық және әлем әдебиетіндегі жүзге жуық образды сахналады. Ең жарқын рольдерінің ішінде Мұхтар Әуезовтің Қарагөз спектакліндегі Қарагөзді айтуға болады. Ал кейіпкерлерінің жан қайғысын ауыр тағдырын, психологиялық жай-күйін аса үлкен шеберлікпен аша білді. Зәмзагүл Шарыпова драмалық өткір мінезді комедиялық рольдерде де ойнап, саңғырлы сахна суреткер ретінде көрерменнің есінде қалды. Айман Шолпанда Айман образында оның ұтымды кейіпкерлердің бірі. Ол образ жасауда ешкімге ұқсамайтын, бірегей тұлға болды деп еске алады әріптестері. Кішіпейіл, еңбекқор, сұлулық эталоны саналған актрисаның артында екі қызы мен бір ұлы қалды. Бір театрдың өзінде 70 жылға таяу еңбек еткен адамның оның бағасын көріп тұрсын. Мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, халық әртісі, отан орденінің иегері, парасат орденінің иегері, совет ордендерінің иегері, қазақтың драма өнерін алыс жақын шетелдерге танытқан бас героинясы. Осы театрдың тұлғалы үлкен актрисасы дүниеден озды. Бірақ артында өзінің мынау музейге көтерілсеңіздер бейнелері қалды, тарихта, кинода жасаған рөлдері қалды. Сегіз қырлы бір сырлы актриса. Оның әдемілігі қандай десеңіз, шоқ жұлдыз, жарық жұлдыз сияқты ол. Сөз саптауы қандай, сондай бір керемет қоңыр дауысы мен, алтын дауысы мен көрермендерді тәнті қылатын еді. Екеміз керемет дос болатынбыз. Жаны жанатта болсын, қош болсын, Зәмзагүлім, қош болмай. Астаналық перинаталдық орталықта босанып, көз жұмған әйелдің ісі бойынша тергеу жүргізіліп жатыр. Бұл туралы бүгін денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов үкімет отырысында мәлімдеді. Оның айтуынша, жыл басынан бері бас шаһарда 4 дана өлімі дерегі болған. Тексеріс аяқталған соң ведомство өкілдері оның нәтижесін ресми түрде жариялайды. Патолога анатомиялық морфологиялық зерттеу біткеннен кейін біз ақпарат береміз. Жалпы біз қазір осы Астана қаласындағы амбулаториялық деңгейдегі осы әйелдерге қандай қызмет көрсетілді соның бәрін тексеріп жатырмыз. Арнайы штаб құрылған, біздің Алматы Астана қаласының мен әкімшілігімен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Енді жаңа айтқандай үлкен мысалы мәселелер бар деп айтуға болмайды. Кейбір жағдайда сол әйелдердің жалпы негізгі денсаулығына байланысты. Бірақ жаңағы перинаталдық орталықтан тексерістің бәрін біз жүргіздік. Санитариялық эпидемиялық режимді бәрі дұрыс.
Барлық жағдайлар бойынша өмірлерін сақтау үшін жетекші медициналық орталық мамандарының қатысуымен консилиум өткізілді. Барлық жағдайлар денсаулық сақтау министрлігімен талқыланып, нақты іс-әрекет жоспары құрылды. Сондай-ақ тәуелсіз сараптама жүргізу үшін және акушерлік гинекологиялық медициналық көмек үшін Еуропаның мықты деп саналатын Израиль мамандарын шақырып отырмыз. Мәселе бақылауда. Солтүстік Қазақстан облысының Айыртау ауданына қарасты Елецкай ауылында үй құстары арасында Ньюкасл ауруы тарады. Бүгінгі мәлімет бойынша 500 тау қырылып қалды. Осыған байланысты елді мекенде карантин жарияланған. Облыстық ветеринария басқармасы басшысының міндетін атқарушы Берік Әлжановтың айтуынша, құстары қырылған тұрғындарға өтемақы төленбейді. Себебі тұрғындар үй құстары туралы мал дәрігеріне есеп бермеген. Сондықтан дерттің таралуына адамдардың өздері кінәлі. Қазір бұл ауылда зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. 1,5 мың құсқа екпе жасалды. Ал Ньюкасл ауруының өзге аймақтарға таралып кетпесіне кім кепіл? Бұл туралы мән-жайды жауапты маман телефон арқылы жеткізді. Тыңдап көрейік. По сути, сама болезнь Ньюкасла, она не является опасной для человека. Ньюкасл ауруының адамға еш зияны жоқ. Құстың етін термикалық өңдеуден кейін жеуге де болады. Бұл дертке тауықтар ғана шалдығады, қалған қанаттыларға жұқпайды. Қазір көрші ауылдарда бақылау қалынды, әзірге ауру белгілері байқалмады. Жақан жаңалықтары. Израиль таяу шығыстағы Газа секторын қысымға алып, оқшаулауды күшейтті. Палестиналықтарға Жерорта теңізінің жағалауында балық аулау ауқымы 6 мильден 3 мильге дейін қысқартылды. Сондай осы аптаның аяғына дейін өңірге жанармай кіргізуге тыйым салынды. Осы мақсатта Керем Шалом шекара бекетін жабу туралы шешім қабылданды. Тек азық-түлік пен дәрі-дәрмектер жіті тексеруден кейін ғана өткізіледі. Ал ресми Тель-Авивтің мәлімдеуінше, Газа секторіне қысымның күшейтілуіне Хамас қозғалысының Израильге шабуылдар себеп. Әсіресе шекара арқылы жаңғыш батпырауықтар мен жарылғыш шарлар шырлауы елге көп қауіп төндіріп тұр. Дегенмен Израильдің бұл қадамын халықаралық қауымдастық сынға алды. Олардың айтуынша, бұл әрекет Газа секторындағы әлеуметтік экономикалық жағдайды одан әрі ушықтыра түседі. Оның үстіне Израиль әскерилерінің соққысынан бейбіт тұрғындар қаза табуда. Мұнда ешкім соғысты қаламайды. Қақтығыстың шығын әкелетінін бәрі біледі. Сондықтан Газа тұрғындары бейбіт өмір сүргісі келеді. Алайда Израиль тарапының әрекеті осыға мәжбүрлеп отыр. Мұнда күн сайын шиеленіс. Бүгін ертең не болатын ешкім дөп басып айта алмайды. Жағдайдың аяқ асты қалай өзгергенін аңдамай қаласың. Сөйтіп Израиль Хамасқа соғыс ашпақ ниетте. Елдің орталығындағы Тель-Авив шаһарын қорғайтын темір күмбез деп аталатын қосымша темір батареялар іске қосылып, резервтегі жауынгерлер шақыртылып жатыр. Ал оңтүстікте тараптар бір-біріне қарымта соққы жасап, кек қайтаруға көшкен. Израильдің оңтүстігінде әуе дабылы бірнеше күннен бері тоқтар емес. Бір түннің ішінде палестиналық сарбаздар 90-ға жуық зымыран ұшырған. Олардың қатарында тұрғын үйлерге түскендері де бар. Қарсы тарапты қарап жатқан жоқ. Қарымта шабуылдар үдеп барады. Тікұшақ пен әуе кемелері қару жарақ сақталған қоймаларды жарып жатыр. 14 жерасты туннель қираған. Елдің оңтүстігі зымыранға қарсы қорғану жүйелерімен жасақталды. Үлкен мегаполис Тель-Авивті шабуылдан қорғау үшін қосымша батареялар тартылды. Әуе қорғанысы мен әуе күштері бөлімшелерінде резервте тұрған жауынгерлер шақыртылып жатыр. Біз Хамасқа үлкен әрі ауыр соққы жасадық. Біздің саясатымыз бәрін аян. Бізге шабуыл жасаған елге екесе жауап қайтарамыз. Кешегі жасалған соққы соның дәлелі. Олар Израиль атысты тоқтатуға келісті деп жатыр екен. Бұл жалған ақпар. Бізге жасалған шабуылға қарап отыра алмаймыз. Тиісінше жауап қатамыз. Хамас бұл шиеленісті әдейі ушықтырып отырған сияқты. Олар Израиль Газа секторынан қоршауды алмаса атысты тоқтатпайтындығын айтып сес көрсетті. Тель-Авивте өз кезеңінде кейін шегінбейтіндіктерін мәлімдеп, шабуылды езелей түсетіндіктерін білдірді. Хамас дәл қазіргі уақытта Израильдің үлкен көлемді операция жүргізе алмайтындығын біліп отыр. Сол себепті Хамас өзіне тиімді уақытта шабуылды үдетуі мүмкін.
Тараптар ортақ шешімге келер емес. Хамас қоршау алынса, террорлық әрекеттерді доғарамыз дейді. Ал Израиль ланкестік әрекеттер тыйылмай, қоршауды алу туралы сөз қозғалмайды деп жауап қатты. Жағдай күннен күнге ушығып барады. Израильдіктер әскери тұрғыдан Газа секторын басып алудың түк қиындығы жоқ екенін айтады. Армия оны екі аптада жүзеге асыра алады. Одан кейін Израиль 1,5 миллион тұрғыны бар аумақтың жағдайын қамтамасыз етуге тәуелді болады. Жансұлу Дүйсенәлі, Сергей Услендер, Хабар 24. Әзірге тарымыз осы спорт жаңалықтарымен әрпесім Қанат Базылхан таныстыратын болады. Қанат, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Кеш жарық, рахмет. Кеш жарық, спорт жаңалықтары бір сәттен кейін. Астанада теннистен президент кубогы басталды. Дәстүрлі халықаралық жарысқа 30 елден 100-ге жуық теннисші жиналды. Олардың арасында әлемдік рейтингте жүздікке кіретін спортшылар да бар. Қазақстан атынан айтулы сынға Дмитрий Папко, Александр Недовесов, Денис Евсеев және Тимур Хабибуллин қатысты. Хабибуллин алғашқы айналымда австриялық Себастьян Офнерден ұтылып қалды. Есеп 5-7, 1-6. Евсеев ресейлік Роман Сафиуллиннен басым түсті. 30 қоры 205 000 долларды құрайтын турнир жексенбі күні аяқталады. Жасөспірімдер арасында әлемнің экс-бірінші ракеткасы ресейлік Тимофей Скатов пен оның отандасы Елена Рыбакина Қазақстан азаматтығын алғаны белгілі. Ұлттық құраманың капитаны Диас Досқараев теннисшілердің қарымы мен болашақ жайлы Sports Nation бағдарламасының тілшілеріне айтып берді. Бұл сұхбатты ертең Қазақ ТВ арнасынан таңғы 9:20-да, 15:20-да және кешкі 9:25-те көре аласыздар. Данные теннисисты, как Рыбакина, Скатов. Рыбакина мен Скатов біздің жастардың өсуіне жол ашады. Қазір Дастан Тәжболатов деген теннисшіміздің деңгейі жақсы. Ол үлкен шлем жарыстарына қатысуға дайын. Дастан мен Скатов құрдас, олар жұптық сында ойнай алады. Сондықтан Тәжболатовқа қолдау мен бәсекелестік қажет. Ювентус шейдесін киген Криштиану Роналду Италияға келді. 33 жастағы ойыншыны Туриндік клуб Реалдан 112 миллион евроға сатып алған болатын. Италия чемпиондары Роналдуға кеткен қаржының біразын қазірдің өзінде қайтарып алды. Себебі 7-ші нөмірлі жейденің 520 000 данасы алғашқы күні сатылып кетті. Жалпы бір тәулікте түскен табыс 55 миллион евроға жуықтады. Роналду Ювентуспен 4 жылға келісім шартқа отырды. Португалиялық футболшы жаңа командасы сапында алғашқы баспасөз мәслихатына қатысып, тілшілер сауалына жауап берді. I feel great. For me, it's another challenge. Ювентус әлемдегі ең үздік клубтардың бірі. Менің достарым осы командаға ауысыма кеңес берді. Клубтың бас бапкері мен басшылығы өте білікті мамандар. Мен футболшы және адам ретінде өзгелерге жақсы қырымды көрсетуді мақсат етем. Тынбай жаттығу жасап, жастарға көмектессем деймін. Ювентустың жеңісті күндері көп болатынына сенімдімін. Ювентус сапында жылына 30 миллион евро алатын Роналду әлемдегі табысы жоғары танымал тұлғалар қатарына кірді. Шоу-бизнес, кино және спортшылар арасындағы рейтингте Криштиану 10-ші орында тұр. Оның табысы 108 миллион долларды құрайды. Үздік ондықтың қатарында Лионель Месси де бар. Аргентиналық футболшы 111 миллион долларымен 8-ші орынға жайғасты. Табысы мол танымал байлардың тізімін кәсіпқой боксшы кіші Флойд Мейвезер бастады. 41 жастағы боксшының соңғы жылдағы тапқан қаржысы 285 миллион долларға жетті. Ресейдегі доп-дода аяқталғаны кеше ғана, алайда әлем біріншілігіне арнайы салынған су жаңа стадиондардың бірі сыр берді. Елдің оңтүстігінде қатты жауған нөсер салдарынан Волгоград қаласындағы стадион маңы балшыққа айналды. Жаңбыр суы ғимараттың түбіндегі топырақты ағызып кетті. Салдарынан стадион жанында терең шұңқыр пайда болды. Қатты жауыннан нысан маңы опырылып түскен. Құрылысқа жауапты мекемелер жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін стадион бір аптаға жабылатынын айтты. Волгоград қаласындағы спорт кешенінде әлем чемпионатының 4 ойын өтті. 45 000 адамдық стадионды салуға 257 миллион доллар жұмсалған. Құрылысқа жауапты жобалау қызметінің қателігі болуы мүмкін. Сонымен қатар уақыттың тығыздығынан нысанды асығып салды. Ол да өз әсерін тегізді. Технологиялық талаптар сақталмаған шығар. Бүгінгі спорт жаңалықтары осындай, сау болыңыздар.